воздействует на Мусульмандарға әсер ету өте қиын. Олар үнемі Құдаймен байланыста болады. Күнде намаз оқиды. Үнемі қалқан күмбездің ішінде тұрғандай болады. Оларға әсер ету өте қиын. Енді әсер ете бастағанда адам намаз оқиды. Олардың көбі Құдаймен жиі байланысады. Не как в церковь приходит, когда все хреново. Біздегідей емес. Бәрі жаман болғанда ғана шіркеуге келеді. Құлшылық қылады, сосын 5 жыл бойы Құдайды есіне алмайды. Ашыл мұсылмандар кәміл сенеді. Құдайға шын құлшылық қылады. Ал ол Құдай оларды қорғайды. Сондықтан шын мұсылмандарға әсер ету өте қиын. Бұл қандай да бір жақсы қорғаушы ма? Иә, олар үшін. Оған сеніп жақтаушылар үшін бұл жақсы. Ал сіз мұны қалай сезесіз? Сондай адамды тапқан кезде оған әсер еткіңіз келеді, бірақ болмай ма? Ол көзден ғайып болады. Оны ұстап қала алмаймын. Бар назарымды салсам да бірдемесі тұлып шығып кетеді. Яғни осындай жағдай. Немесе бір адамды төрт түсіне дейін елестетсем, оған тіпті менталды деңгейде әсер ете алмаймын. Ал қандай да бір бейне мүлдем пайда бола алмайды. Суретке қарап отырып жасасам да, ол болдырап жоқ болып кетеді. Яғни мен адамның бір нәрсемен жабық екенін анық көремін. Бұл тек мұсылмандарға қатысты ма? Менде иә. Христиандарда қазір шын сенетіндер аз.